Бразилияда тіл алмаған баланы жазалаудың ең қатаң түрі футбол ойнауына шектеу қою екен. Негізі мұндай жаза бізде де бар, бірақ формасы басқа. Бұл Атыраудағы тұрғын үй аулаларының бірінде орналасқан спорт алаңы. Жалқы болса жарар, шаһардағы жалпы жағдай осындай болып тұр ғой. Балаларға тақыртастың үстінде доп тептіруді жаза демей не дейміз? Мұнайлы өңірдің мұңын Гүлшат Арыстанбекқызы жеткізеді. Бұл балалар Атырау қаласының орталығында орналасқан Берқайыр Аманшин көшесіндегі көпқабатты тұрғын үйде тұрады. Біздің редакциямызға хабарласуларына себеп болған мына алаң. Добымыз далаға қарай ұшып кете береді деп тұрғаны да осы. Көріп отырсыздар, алаңның жан-жағын қоршаған темір торлар ашылып жатыр. Ал жерге төселген жасанды көк шөп тоза-тоза ағарып, тақыр жерге айналыпты. Қорғаны құлап, қақпасы қолды болған спорт алаңы күтімсіздіктен осындай күйге жеткен. Алдын оғасындағы бүлдіршіндерге арналған алаңқайдың сиқы. Әткеншектер мен сырғанақтардың да жағдайы сын көтермейді. Кезінде төселген құмның ізі де байқалмайды. Балаларға қауіпті болғандықтан ата-аналар маңына да жолатпаймыз дейді. 10 жылдай уақыты болды. Осы алаңның енді мына шөптер көріп отырсыздар ғой. Вообще ауыстыратын уақыт болды. Мезгілдер келіп отыр. Тұрбалар болса бәрі сынық. Енді қазір детский площадка бар, оның бәрі ойыншылардың бәрі сынып болды, онда қарайтын ешкім жоқ, балдарға қауіп. Бұл мәселе тек Аманшин көшесіндегі ойын алаңдарына қатысты емес. Қалада осындай тозығы жеткен бірнеше алаң бар. Олардың бәрі де күрделі жөндеу жұмыстарын немесе ойын құралдарын ауыстыруды қажет етеді. Мәселеге жауапты Атырау қалалық әкімдігінің өкілдері аталмыш проблеманың жақын арада шешімін табатынын айтты. Бүгінгі таңда теңгерімде 181 балалар ойын алаңы бар. Олардың басым бөлігі шынын айтқанда ауыстыруды, жөндеуді қажет етіп тұр. Мәселені шешу үшін Атырау қалалық әкімдігі алаңдарды күтіп ұстау үшін жеңімпаз мекемені анықтауға электронды конкурс жариялады. Келісім шарт жасақталған соң жөндеу жұмыстары басталады. Әкімдіктен білгеніміз балалардың ойын алаңдары жасақталып жатыр. Оны жаңадан бой көтерген ықшам аудандардан анық аңғаруға болады. Биыл қолданысқа берілген тұрғын үйлердің аулаларына балалардың ойын және спорттық алаңдары толығымен орнатылған. Ал алдағы уақытта аталмыш мәселені түбегейлі шешу үшін 100 аула жобасы аясында бірқатар жұмыстар атқарылады деп күтілуде. Біздің бағдарлама атыраулық бүлдіршіндердің өтінішіне орай көтерілген мәселені барынша назарда ұстайтын болады.